Достар, сәлем, сіздермен Назгүл, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қытырлақ немесе қорыстың рецептімен бөлісетін боламын. Ал сіздер каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сымызға 2 жұмыртқаның сарысын, одан кейін 2 бүтін жұмыртқаны жарамыз, үстінен қант қосамыз, барлығын жақсылап араластырамыз. Қант пен жұмыртқа біркелкі болып ерігенше жақсылап араластырамыз. Кейін шым-шым тұз салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Күштен ұнды өткіземіз, жақсылап араластырамыз. Ұнды аз-аздап салған жөн. Бірінші қасықпен барлығын біркелкі қылып араластырып аламыз, одан кейін жұмсақ қамыр илеуге кірісеміз. Қалған ұнды қосамыз, қайтадан қамырымызды илейміз. Қамырымыз осындай сап-сары жұп-жұмсақ болуы керек. Оны асхана пленкасына орап, үй температурасында 30 минутқа қойып қоямыз. Қамырымыздың иі 30 минутта қанады. Одан кейін қамырды жұп-жұқа қылып жаюға кірісеміз. Арнайы кескішпен немесе пышақпен кесіп аламыз. Қызып тұрған майға салып қуырып аламыз. Сары болып қуырылғанда дайын болып тұрады, бірақ мен қызарған түсін жақсы көргендіктен осылай қуырдым. Достар, біздің қытырлақ қорыстымыз дайын. Дәмі өте керемет, дәмді және қытырлақ болып келеді. Сіздерге де жасауға кеңес беремін.